Жыл басталғалы тілсіз жаудың кесірінен 9 адам ажал құшты, 3-еуі өрт, 6-ауы суға батып көз жұмды. Төтенше жағдай қызметкерлері сақтық шарасын сән мәрте айтқанымен нәтиже оңалар емес. Орман және далалықтағы шөптің жануыда тұрғындардың салғырттығынан дейді өрт сөндірушілер. Биыл 182 өрт оқиғасы тіркелді. Қызыл жалын 3 адамның өмірін жалмады. 11-і түрлі дене жарақатын алды. Тағы 3-еуі газға уланып қалған. Соңғы кезде көліктің өртенуі де жиі тіркелген. Өрттердің ең көп саны бұрынғысынша азаматтық қорғау органдарының бақылауынан тыс объектілерде, ол тұрғын үй секторында 97 өрт оқиғасы және көлік оқиғаларында болып отыр. Бұл жерде 60 жағдай. Көлік оқиғаларын айтып кететін жер бұл жерде былтырғы 2020 жылмен салыстырғанда 50%-ға көбейіп отыр. Осы жерде көлік жүргізушілеріне өз техникалық құралдарын дұрыс жағдайда ұстауын сұраймыз. Қазір төтенше жағдай қызметкерлері орман өртін болдырмау үшін дайындыққа көшті. Облыс бойынша 6000 шақырым жер жыртылды. 13 өрт сөндіру бекетін құру жоспарда тұр. Азаматтық қорғаудың күші жүйесінің күштері мен құралдары дайындыққа келтірілді. Олар 761 бірлік техника және 2500-ден астам адамдар. Ағымдағы жылы өрт қауіпті кезеңге жергілікті әкімдіктермен 253 миллионнан астам теңге бөлу көзделіп отыр. Сонымен қатар облыс аумағын ғарыштық мониторингін жүргізу мақсатында Қазақстан ғарыш сапары акционерлік қоғамымен келісім шарт жасалды. Биыл сүңгуірлердің жұмысы да жылдағыдан ерте басталды. Суға түсу маусымы ресми ашылмаса да өзенге шомылушылар көп. Соңғы 2 аптаның өзінде 6 адам суға кетіп көз жұмды. Оның 3-еуі бала. Белгілі болғанда ересектер ішімдік ішіп, жеткіншектер қараусыз қалған. Мамыр айының бірінші жартысында біз 6 адам жоғалтып алып отырып, суға кетіп қалды 6 адам. Оның 3-еуі бала. Куәгерлердің айтуы бойынша 3 ересек адам 3-еуі де мас күйде болған, ал балалар ересек адамдардың қарауынсыз болған. Халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында бүгіннен бастап полиция қызметімен бірлескен рейдтік іс-шаралар ұйымдастырады. Тұрғындар судағы сақтыққа аса мән бермейтін сыңайлы, құтқарушылардың ескертуін де елемейді. Былтыр 23 адам суға батып мерт болды. Райгүлен Шыбай, Арман Досмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.